Так, ё-моё, мына әдемілеп дайындап қойғансың ғой, үйден шығару деген қиын. Мыналарға, жительдерге подарка дайындап, все, все, так, нормально. Мынау шананы қараңыздар, достар. Ё-моё, шана деген зың ғой, ё-моё. Скоро өзім аястан шанасымен, короче, сарғана ана жақтан мына жақтан сырғанаймын ғой. Ешекті қосып алдым, немесе жылқы қосып па. Короче, так, бірінші сіздермен амандасып кетейін. Йо, бәріңе ассалаумағалейкум, достар, сіздермен, короче, Дулат. Иә, бүгінгі видео көріп тұрғандарыңыздай, мен осындай бір не дейді өзі, елканы, короче, әдемілеп, кетші бар. Короче, елканы әдемілеп сәндеп жатырмын. Так, барып, короче, тамақ жемесем, азаннан бері осыны дайындап, жительдер үшін бәріне дайынмын ғой, короче. Так, пышағын қоя тұрайын, неге алдым мен пышақты? Так, барып далаға не проблема, не әңгіме болып жатыр екен. Так, алмам жеп алайын. Ням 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 ням, тәттісін ай, достар. Так, өтуге болмайды дейді. О, ассалаумағалейкум, көке, қалайсыз? Уағалейкум салам, қалайсыз? Жақсы, жақсы, көке. Так, мына жерге неге өтуге болмайды деп жазып қойғансыздар? Короче, мұны кеше бағана полиция, кеше ма, короче, бағана есімде жоқ, полициялар келіп, осының бәрін андай қазып, қазып, короче, өтуге болмайды деп, мына жердің бәрін қоршап кетті. Короче, бұл жерге шынымен өтуге болмайды, астында адам өлген дей ме, бірдеңе дейді. Адам өлген дей ма? Ё-моё, қалай сонда ол адам қалай өліп жүр бұның астында? Бұның жер жабылып тұрған сияқты, тура менің үйім жанынан. Иә, иә, сенің үйің жанынан. Короче, абайлап, полициялар сенің үйіңе келуі мүмкін. Полициялар? Так, қалай сонда полициялар келуі мүмкін? Менің ешқандай кінәм жоқ қой бұған. Білмеймін, короче, менің үйім тексеріп кетті, ешқандай нәрсе тапқан жоқ. Енді сенің үйіңнен пышақ бірдеңе табатын болса, сенен көруі әбден мүмкін. Бля, менде өзімде қылыш бар ғой, оны соны тауып алатын болсам, менен көре саламын. Білмеймін, короче, өзің біл. Мына жерге түсуге болмайды, астында, білмеймін, жаман, короче, мен осы жерге күзетіп тастап кетті. Ертең полициялар келіп, бүкіл үйді тексеретін болады. Бля, так, астына түсуге болмайды дейсің ба? Так, не болады екен астына түскенде? Короче, түсуге болмайды екен, түспей ақ қойсашы. Все, все, жарайды, давай, давай. Так, астына түсуге болмайды дей ма? Значит, оның астында, достар, бірдеңе болуы әбден мүмкін. Так, мысалы, не болуы мүмкін? Давай мына жақтан қарап көрейінші. Так, ана қарап тұрған жоқ, мэр қарап тұрған жоқ. Так, оны күзетші қойып қойған ба? Ебать, достар, қараңыздаршы. Сіздер смело, смело лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Керемет, керемет. Осы видеомды, короче, рекомендацияға шығарып жіберіңіздер, достар. Так, ё-моё, қатып кетті, не болып кетті өзі? Так, ох, бля, достар, мынаны қараңыздаршы. Мына өздерімен өзі егіндер өспесе де, короче, егіндерді сындырып бір бәле қылып, жительдер қаптап кеткен ба? Не бәле, ауылға жительдер көшіп келген ба? Так, құдықта су бітпеген бе екен, көрейікші. Су деген толып тұр ғой, ё-моё. Мен егінім деген қараңыздаршы, енді енді өсіп жатыр. Короче, жоламасашы, неғып жүрсің сен әлі? Все, все, просто өзім егінді қарап жүрмін ғой мен. Құр ана жаққа бар. Все, все, все. Мынау не дейді өзі, короче, маңғар, маңғар айтып. Бар, так, ноутбугым кішкене шыққан. Короче, достар, сағат әлі 12 болып тұр екен. Давайте, достар, сіздер үшін мен осының үңгірдің астына, короче, түсіп, бәрін тексеріп көретін боламын. Бұның астында точно, достар, адам өлмеген. Значит, полициялар келсе, олар точно бірдеңе бар екенін біледі да полициялар. Біз, достар, түнде түсіп көретін боламыз. Так, ой, мен телефон шықпай тұрайын. Так, сағат тура түнгі 3-те түсетін боламыз. Так, оған кішкене. Так, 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 ё-моё, давай, ат, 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 давай, давай, ат, ат, ат. Ё-моё, ах, ё, керіліп көз деген ауырып кетті. Так, мына светті қатты жанып кетті, өте көзді ауыртып. Так, ноутбук өшірсең, чик, чик, все, все, сап, все, все, болды, завершить процесс. Все, так, өшірдім, ё-моё. Дала деген түн болып қалыпты уже, достар. Так, уже сағат 3 болып қалды, сағат 3 болып қалған уже. Давайте, достар, сіздер үшін мен осы жерге түсетін боламын. Сіздер аямай лайк басып және де каналыма тіркеліп отырыңыздар. Давай бізге, так, алмазный кирка және де қылыш керек. Оның астында не бар екенін кім біледі, достар. Давай, шынымен мүмкін адам өлген шығар. Так, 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 түсіп көрейік, түсіп көрейік. Давай, все, все, қатты сынайын, кәдімгідей ағаштың өзі қатты. Так, так, так. Ешкім қарап тұрған жоқ па? Мына көршілерім де кәдімгідей жоқ қой үйінде, ё-моё. Давай, мына жерге секірейік. Тыныш қана. Ё-моё, жоқ ешкім үйінде мына жақта. Так, жоқ. Давайте, достар, мына былай былай қоя салайық. Тыныш қана, достар, потихаря, ё-моё. Әй, бізге ана мэр естіп қойса, артынан жетіп келіп, мені полицияға қазір беріп жіберетін сияқты. Так, достар, мынау не? Ё-моё, достар, қараңыздаршы. Еба, мә, ана түсіп кеткенімдей. Так, мынаны сындырып қойсам, дайын тұрайын қашып кетуге. Так, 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 так. Мынаны қараңыздар, достар. Ебать, мынау деген зор ғой, қараңыз. Давай, достар, сіздер арнаға тіркеліп отырыңыздар. Давай, мен мынау есікті ашып көрейін. Мүмкін, артында алтын бар шығар, немесе адам өлген шығар, бірақ білмейміз ғой, достар. Так, достар, сіздер ашқанша, сіздер, мен сіздерге 5 секунд беремін. Сіздер тез тезден лайк және комментарий жазып, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Мен сіздерге 5 секунд беремін: 1, 2, 3, 4, 5. Все, так, ашайық, достар. Ебать, ашылмайды мынау. Е мое, так, мынаған қанша күш керек сияқты ғой. Так, ешкім қарап тұрған жоқ па? Ана жақта секіріп секіріп бір күш жоқ, ешкім қарап тұрған жоқ. Так, так, сағат түнгі 3. Так, так, е мое, мынау қатты ғой, мынау есік. Ох, е мое, әрең аштым ғой. Мынаған мен ұшырып жіберіп жатты, сәл ғана қалды. Е мое, достар, так, мына жерде үш есік тұр. Мынау алтын есіктен бастағым келіп тұр, конечно. Алтын есіктің ар жағында, достар, не бар екенін кім біледі? Так, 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 бірінші, давай, достар, бірақ сақ болу керек, достар, маған өте сақ болу керек. Мынаның артында не бар екенін білмеймін. Мүмкін, бізге тұзақ құрылған шығар, мүмкін, немесе полициялар болуы мүмкін. Так, достар, так, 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 ашып көрейік. Ал немесе, так, мүмкін, алтын бар шығар, білмейміз, достар. Так, оп, оп, жоқ, мыналар ештеңе жоқ та, достар, ештеңе жоқ қой мына жерде. Так, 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 онда, достар, бүйтеміз, мынаны ашып көрейік. Так, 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 мынау деген, достар, мынау бағанағы анау сұр есіктен де қатты ғой, достар, қараңыздаршы. Так, е мое, так, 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 қалай ашсақ болады мынау? Так, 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 е мое, ашылды. Е, достар, қараңыздаршы, іші толған алмаз ғой мынаның деген. Ебать, так, так, не істесек болады? Мынаның бәрін сындырып әкетейін ба? Е мое, достар, қараңыздар, свет. Бірақ мынау төсек не жерге тұр? Былай ұйықтай салайын ба үстіне келіп жатып? Бұл төсек не үшін қойып екен, достар? Бұл төсек бекерден бекер емес, точно ше. Қараңыздаршы. Так, ана кинодағыдай сырты жабылып, есік жабылып қалып, бір бәле болып жүрмесін. Сәл осы есіктің сыртында тұрмасам болмайды. Так, так, достар, бұл жерде тұзақ болуы да әбден мүмкін немесе камера дегендер болуы мүмкін. Так, так, жан жағға қарайық. Давай, төсектің астынан да бір қарап көрейік. Так, достар, сіздер көріп тұрсыздар ма? Е мое, так, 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 мынау, давай, мына сындырамыз. Мынаның астында точно бірдеңе бар. Так, мына төсекті алып алайық или жоқ, төсекті мына қоя салайық. Так, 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 мына астына түссем, мен шыға алмай қалсам. Давай, достар, бүйтеміз, ана жақтан маған тастар әкелу керек сияқты. Тас, тас, тас. Мынау шахтаға түскен бекер емес, достар. Мен бірдеңе сезгендей болып едім. Е мое, шын екен бәрі. Е мое, мен өз ойымдағыдай. Сіздер қалай ойладыңыздар, достар? Ішінде, астында не бар деп ойладыңыздар? Так, ох, е мое, қараңыздар, достар, мен армандап жүрген бас киім, алмазды киім, аяқ киім менің өзіме. Қараңыздар, үстінде только, астымда только алмазный шалбар ғана бар. Так, мынаның бәрін алып алуымыз керек, достар, бізге. Ойбай, так, алып алайық, алып ал, алып ал, алып ал. Так, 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 все, мынаның бәрін бүйтіп салып қояйық, киімдер киіп алайық. Е мое, мына мэр білсе, е, мен қазір полиция шақырып, қазір мен беріп жіберетін сияқты ғой. Қарын деген ашып кетті. Так, достар, далада деген зомби қаптап кеткен шығар. Так, ойбай, так, кирканы алып сындырып болмайды. Незаметно қылып мынаның бәрін жауып кететін боламыз қазір, достар. Соңында алманы жеп алайық. Е, достар, мен байыған сияқты. Ебать, мынаға не айтамыз, достар? Қараңыздаршы, мынаны просто салып жинап аламыз ғой, достар, болды ғой. Ебать, так, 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 е мое, достар, мен баймын ғой енді. Так, екінші сандықты ашып көрейік, достар. Ебать, достар, мынаны қараңыздаршы, алтын алма, ай, алтын алма, иә, достар. Так, мынаны да сындырып алған дұрыс сияқты. Меніңше, қалағынан алып, қалаға көшірген де бола береді, бірақ мен ешкім білмейді, достар. Сіздер де айтып қойып жүрмеңіздер, мэрдің каналына кіріп, тағы да комментариясына жазып. Так, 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 достар, мынаны бет жауып кете салайық та, былай, былай. Ойбай, ұйықтап қалғанымдай. Так, мынаны былай сындырып алайық та, все, болды, достар, қараңыздаршы, ешкім білмейді мен. Так, жай ғана ана есікті итеріп жауып кетейік. Опа, Так, мына есікті жауып кетейік, достар. Мен байыған сияқтымын, қараңыздаршы сіздер. Так, так, так. Опа. Так, достар. Бұл жерде енді маған точно абайлау керек сияқты. Қараңыздаршы. Мына жерде екі тас тұрды. Ойбай, екі тас тұр, достар. Так, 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 давай, шахтаға түскен жақсы болды, достар. Так, так. Бізге уже таң атпай жатыр. Қазір мэр келіп қалуы мүмкін, достар. Мэр келіп қалса, ё-моё, мен точно өлтіреді ғой. Мен таң атып кеткен ба уже? Так, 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 даже ұйықтамадым. Мына алтын, алмаздар көргеннен кейін, ё-моё, адам ұйқысы да келмей қалады екен ғой. Так, давай, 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 тез, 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 тезден, достар. Мен уже күн шығып келе жатыр. Ана мэр қазір ұйқысынан тұрса, ебать, өлемін ғой, достар. Тез ұйықтап қалуым керекпін, достар. Маған бәрі, достар. Так, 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 азан болсын, түн болсын, ұйықтай беремін мен. Так, мынаны жауып тастаймыз. Эх, достар, кірдік үйге. Так, так, уже даладан бір стек, бір сүйектердің дауысы шығып жатыр. Так, так, мынаны былай, былай қойып тастамасақ болмайды. Так, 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 все, все, все. Ё-моё, қараңыздаршы, екеу бар еще. Сандыққа салып қоймасақ болмайды, достар. Мынаның бәрін, достар, сандыққа салып қояйық. И алманың дәмін көрмедік па, достар? Алманың дәмін, ойбай, алманың дәмін көрмедік па? Ням, ням, ням. Ох, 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 ё-моё, маған тағы да жан қосып берді, қараңыздаршы, достар. Так, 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 мынаның бәрін қойып, мен тыныш қана ұйықтап қалайық, достар, тыныш қана. Ана мэр естіп қоймасын. Все, компьютер өшірілді, мына свет жанып, өше салсын. Давай, ал, достар, давайте. Ал, қайырлы түн. Все, қайырлы таң.